Қайырлы күн, ТДК 42 арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Елордадағы қарулы күштері құрлық әскерлерінің астаналық 68-665 әскери бөлімінің 500 әскери қызметкері мәжбүрлі марш жасады. Бұл еліміз бойынша өтіп жатқан әскердегі челлендж. Ерекше мақсаттағы бригада Ақтаудағы теңіз жаяу әскерлерінен қабылдап алған челлендж талабы бойынша 24 шақырымға жүгірді. Дені саудың, жаны сау деген ұранмен өтіп жатқан әскердегі челлендж Қазақстанның тұңғыш қорғаныс министрі, Кеңес одағының батыры, армия генералы Сағдат Нұрмағамбетовтің 100 жылдығына арналған. Біздің ұран! Туға, қолға, одағы, ұра! Рух қой! Айуан! Жүгіре! Бас! Қазақстан Республикасының қарулы күштері құрлық әскерлерінің астаналық әскери бөлімінің 500 әскери мен сарбаздары 24 шақырымға жүгірді. Бұған дейін мұндай акция Ақтау қаласында өткенді. Ерекше мақсаттағы бригада Ақтаудағы теңіз жаяу әскерлерінен қабылдап алып отыр. Біз Рахымжан Қошқарбаев атындағы 36-шы шабуылдаушы бригадасы Ақтау қаласы теңіз жаяу әскерлерінен осы челленджді 25-ші қараша күні қабыл алдық. Және осы челленджді орындауға әрқашан да дайынбыз. Біз бұл челленджге бригадамен көптеген дайындалып, осы уақытқа дейін дайындалып, бүгінгі таңда дайын жүгіруге әзір тұрмыз. Арнайы мақсаттағы шабуылдаушы бригадасы әрдайым дайын. Сарбаздардың айтуынша, олар бұл челленджге әбден дайындалған. Өздеріңіз байқағандай, ерекше мақсаттағы бригада әскерилері тек жүгіріп қана қоймай, шаңғы теуіп те жарыс ұйымдастырды. Аталмыш бригада челлендж кезегін тараздық әскерилерге жолдады. Бұл марш-бросоктың ерекшелігі 2024 ұлы жылына арналып 24 шақырымға шеру болайын деп тұр. 36-шы ерекше мақсаттағы бригадасы Тараз қаласындағы 5-ші механикалық бригадасына жолдайды. 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3. Бұл еліміз бойынша өтіп жатқан әскердегі челлендж болғандықтан аймақтағы барлық әскери бөлімдер қатысады деп күтілуде. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанада. Астанада BI Group пен Сенсата құрылыс компанияларының үйлерін салғандар 2 жылдан бері ақшаларын ала алмай жүр. Тілшілерге осындай шағыммен шыққан 30 шақты жұмысшының айтуынша, оларға осы аталған компаниялармен жұмыс істеген арадағы субмердігер ткач жеке кәсіпкерлігі 30 миллион теңге қарыз. Толығырақ тілші тарқатады. Құрылыстағы былықтар ендігі құрылыс аяқталып қолдануға беріліп, тұрғындары тұрып жатқан үйлердің терезесін орнатқан жұмысшылар 2 жыл бойы ақшасын ала алмай сандалып жүр. Олар Астанада BI Group пен Сенсата құрылыс компаниялары салған элиталы тұрғын үйлер мен бизнес орталықтарының жұмысын жасаған. Яғни аталған екі ірі құрылыс компаниясы мен ткач жеке кәсіпкерлігі субмердігердің міндетін атқарады. Құрылыс нысандарының терезелерін орнатуға жалдаған жұмысшылармен келісіп, жұмысын жасатып алады да, бірақ ақшасын бермей қояды. ЖК Аурада істедік, Централ паркта істедік, элитный үйлер ғой. В общем, грубо айтқанда 2 жылдай болды уже. Әне міне ертең бүгін кармит так біледі осындай сөздермен. 2019-да бір объектісін бітірдік, 2020-да бір объектісін, 2021-де бір объектісін бітірдік. Бір тиын ақша көрген жоқпыз. ТКЧ жеке кәсіпкерлігі бұл жұмысшыларға жалпы сомасы 30 миллион теңге қарыз. 2 жыл бойы ақшасын ала алмай жүрген жұмысшылар бұқаралық ақпарат құралдарына жүгінуге мәжбүр болдық дейді. Себебі олар сотқа жүгіне алмайды. Субмердігермен ешбір келісім шарт жасаспаған, ауызша келісім болған. BI Group пен Сенсата құрылыс компаниялары болса, ТКЧ-ға ақша аударғандарын айтқан. Мердігерлерден сұрасақ, ақшаны алдық, бердік бұларға дейді жаңа ИПТКЧ-ға. Ал бізге бұлардың ақша бергілері жоқ. Сотқа жүгінгенде бізде ешқандай қолымызда құжат болған жоқ. Бұлар соны жақсы пайдаланды, сол айтсақ болады. Бізге ылғи қорқытатын сол, сендерде ештеңе жоқ, ештеңе істей алмайсыңдар деген сияқты қылып, бізді әбден солай қорқытады. Енді қазір үлкен бастығы звондап, маған сағат 5-те келіндер шешеміз деп айтты. Өкінішке орай, ткач жеке кәсіпкерлігінің қос директоры Андрей Ткач пен Ербол Кенжиннен сұхбат алу мүмкін болмады. Жұмыс орнында өздерін күтіп тұрған наразы топ пен тілшілерді көрген басшылар сұхбат беруден бас тартты. Андрей Ткач өзін қаумалаған тілшілерге тіл қатпады. Журналистер бір басшысын ұстай алмай жүргенде, екіншісі көлігіне мініп, жұмысшының бірін қағып соғып тайып тұрды. Зардап шеккен Рауан Өмірханов полицияға шағымданамын деп отыр. Мына жерде мұны қазір сол Андрей мен Ербол шықты, тоқтаңыздар, сөйлесейік деп тоқтамады.
сонымен тоқтап мына жерге келіп тұр едім, машинасымен қағып мені сүйретіп бір 200 метр жерге дейін сүйреп алып барды мені. Сөйлеспейді постоянно осы қашат сөзден. Шеріңіз ауырып тұрған жоқ па? Шерім ауырып тұрғанда сол аяғымды басып кетті негізі. Тоқтағанда жоқ, өзім жібердім, тоқтамайды, жүріп баратыр. Тілшілер қауымы жұмысшыны қағып өткен көліктің видеосын сұрап едік. Жергілікті күзет бір-біріне сілтеп бермей қойды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Алиясов, ТДК 42 телеарнасы Астанадан. Қазақстан Республикасы парламенті сенатының төрағасы Мәулен Әшімбаев бастаған халық қалаулары Атырауға келді. Сапар барысында олар жергілікті мәслихат депутаттарымен жүздесіп, өңірде қалыптасқан өзекті проблемаларды сараптады. Елімізде өндірілетін көмірсутегі шикізатының 65% шоғырланған Атырау облысының ел экономикасына қосатын үлесі қомақты. Еліміз бойынша интенсивті бағытта дамып келе жатқан мұнай өнеркәсібінің өңір экологиясы мен қоршаған ортаға кері әсері де орасан. Мұнай компанияларының қоршаған ортаны ластаған үшін төлейтін экологиялық эмиссиялары республикалық бюджетке кетіп жатыр. 2021 жылы жаңа экологиялық кодекс қабылданғаннан кейін бюджеттік және салықтық кодекстерге өзгеріс енгізілді. Енді үздік қолжетімді технологияларды енгізген мекемелерге үкімет 2025-2035 жылдарға дейін эмиссиялар үшін төлемдерден босатады. Атырауда ол шамамен 150 миллиард теңгені құрайды, дейді жергілікті мәслихат депутаттары. Өңірдегі тағы бір өзекті мәселе жергілікті жерге түскен салықтарға орта ортақ болуы. Мысалға 2022 жылы 280 миллиард теңгенің көлемінде, ал 23, 24, 25 жылдары 460 миллиард теңгенің көлемінде біздің қаржы әкетілейін деп тұр орталыққа. Ал біздің экологиялық, соның ішінде инфрақұрылымдық мәселелерді шешіп алу үшін, бана санап айттым, ең негізгілері 330 миллиард теңгенің көлемінде. Сондықтан егер де біздерден алып қойларды түпкілікті азайтса, қазіргі бюджеттік кодекстің 80-ші бабында өзгерістер енгізілетін болса, онда тіпті біз өзіміз қаражатымызбен субвенциялардан бас тартуға мүмкіндігіміз бар. Жергілікті мәслихат депутаттарының ұсынысын тыңдаған сенат төрағасы жалпы еліміздің саяси экономикалық даму стратегиясы туралы айтты. Президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев осы аптада «Егемен Қазақстан» газетіне берген сұхбатында демократиялық реформалардың жүйелі ғана емес, ешқашан кері қайтпайтын түбегейлі сипатқа ие болғанын қадап айтты. Жалпы өткен жылы азаматтарымыздың конституциялық құқығының қорғалуына кепіл болатын жоғарғы орган конституциялық сот жұмысын бастады. Алғаш рет азаматтарымыз аудан және облыстық маңызы бар қала әкімдерін тікелей сайлады. Осы және өзге де жетістіктер мен бастамалар биылғы жылы да жоғары көрсеткіштерге қол жеткізуімізге берік негіз болады деп сенеміз. Сонымен қатар сенат төрағасы Мәулен Әшімбай бастаған сенаторлар жергілікті жастармен кездесіп, ұсыныс пікірлерін тыңдады. Нұрислам Ғұмар, Райбек Қуандықұлы, ТДК 42 Атыраудан. Жалғастырамыз. Дәмханадағы жарылыстан зардап шеккендердің жағдайы өте ауыр. Дәрігерлер олардың қатты шошынып қалғанын айтып, өзге адамның оларға кіруіне тыйым салып отыр. Өйткені күйік шалған денеге инфекция түссе, науқастардың халдері одан сайын нашарлап кететін көрінеді. Әріптесім Айнұр Төлеғалиқызы тарқатсын. Жарылыстан кейін науқастар бірден қалалық аурухананың базасына әкелінген. Дәрігерлер оларды тексеріп, төртеуін жансақтау бөліміне жатқызған. Олардың жағдайы өте ауыр деп бағаланып отыр. Ал бір науқас политравма бөлімінде ем алуда. Оның да жағдайы ауыр көрінеді. Олармен қазір тілдесуге ешқандай мүмкіндік жоқ. Өйткені ауруханада біріншіден қызылшаға қарсы карантин шектеулері қойылса, екіншіден науқастардың денсаулығы бір қалыпқа келгенше оларды түсіруге тыйым салынып отыр. Және де бір науқас амбулаторлы емге жіберілді. Жалпылама диагноздары жалыннан болған терминалдық күйік дәрежесіне байланысты бірінші дәрежеден 3-А, 3-Б дәрежеге дейін және де көлем бойынша 3%-дан 55%-ға дейін. Тиісті емшараларын бәрі жүргізуде, бірақ естері анық. Бұл жарылыстан кейін күлге айналған дәмхана орны қазір сүрілген. Ал жарлас көп қабатты үй тұрғындары екі тәуліктен аса уақыттан бері жылусыз отырғандарын айтады. Оған қоса сынған терезелерінің шығынын мемлекет өтейтініне де күмәнмен қарайды. Сонда отопление бүгінде жоқ? Жоқ. Қазір мен бақырып акиматқа звондадым, ЖКХ-ға звондадым. Мынау масқара ғой. РЦКУ келіп дым істемейді. Мен не істеймін? Менің отоплением жанып кетсе ертең кім істейді? Мына терезені тоже біреулер айтады, өздерің ақшасына істейсің.
это маскара го. Тюндё хлопок, это газ. Я тоже думаю газ, потому что меня через, стенка моя, а это этот. Было такой хлопок, это только от газа. Аж все крутурдук газ так. Это я так, мое мнение. Дәмханада болған жарылыс бірнеше отбасын қынжылтып кетті. Үш адам ажал құшты. Ресми ақпарат бойынша газ баллоны жарылған. Ал дәмхана қожайын туралы мәлімет еш жерде жоқ. Құзырлы мекемелер нақты ақпарат беруден бас тартып отыр. Оған қоса ауруханада ем алушылардың нағыз куәгерлер екенін ескерсек, олармен тілдесуге де мүмкіндік жоқ. Сан сауалға жауап алар күнде туар. Әзірге біздегі бар ақпар осы. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Қос бірдей кісі өлімі ақтөбеліктердің жағасын ұстатты. Қайтыс болғандар 17 жастағы боз балалар. Екеуі де колледж студенттері. Өлімнің себебі пышақ жарақаты. Зардап шеккен тағы екі азаматты дәрігерлер өлімнен құтқарып қалды. Алдын ала мәлімет бойынша жаппай төбелестің себебі әлеуметтік желілердегі жанжалдан туындаған қандай оқиғаның егжей-тегжейін Айдос Мәлікұлы айтады. Қызылжардағы жастардың топтасып төбелесуі елді дүрліктірді. Жаппай төбелес осы дүкеннің жанында болыпты. Әлі күнге қарда қан іздері бар. Әлеуметтік желіде керісіп қалған жастар түнделетіп төбелес ұйымдастырып, арты қайғылы жағдайға ұласып отыр. Қансыраған жігіттерді достары ауруханаға жеткізген. 2006 жылы туылған екі науқас өте ауыр жағдайда, клиникалық өлім жағдайында. Пациент диагнозы сол жақ өкпенің жүректің жаралануы, жүрек тампонизациясымен. 4-ші дәрежелі геморрагиялық шокпен сол жақтағы кеуде қуысының жаралануы. Екінші науқаста жамбас аймағындағы магистралдық тамырлар зақымдалған. Оның операция бөлімінде жүрегі тоқтап қалған. Қаза тапқандардың бірі автомобиль колледжінде оқыды. Екіншісі индустриалды кәсіптік колледжде 3-ші курс студенті. Мұғалімдер спортфактың ең жақсы студенттерінің бірі топтық төбелеске қалай қатысқанын түсінбейді. Өзге зардап шеккендердің өмірі мен денсаулығына қауіп жоқ. Біреуі ауруханада, екіншісі үйге жіберілді. Қалған 6 қатысушы ұсталды. Кісі өлтіру бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Істі облыс прокуроры бақылауға алды. Инстаграм желісінде кәмілетке толмағандар арасында жанжал болды. Нәтижесінде кәмілетке толмағандардың бірі келесі күні алмаз дүкенінің жанында одан әрі талқылау үшін кездесуді ұсынған. Екінші қаңтарда топтық төбелес кезінде кәмілетке толмағандар пышақ жарақатын алды. Полиция 18-20 жас аралығындағы ұсталғандардың бұрын соттылығы жоқ екенін хабарлады. Тергеушілер трагедияның барлық жағдайларын анықтау үстінде. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК қыркүйек телеарнасы, Ақтөбеден. Ақтөбе тұрғыны қызының өліміне қатысты тергеуді әдейі кешіктіргенін мәлімдеді. Әйелдің айтуынша, өткен жазда оның студент қызы аяусыз зорланып өлтірілген. Кейін терезеден құлап өз-өзіне қол жұмсаған деп көрсеткен. Оқиғаның мән-жайы Айдос Мәлікұлының материалында. Қайғылы оқиға жазда болды. 19 жастағы студент Тургенов көшесіндегі монолитті биіктіктің 7-ші қабатындағы пәтердің терезесінен құлап кеткен. Әйгерім Орынбасарованың денесі балкондардың астынан табылды. Туыстарының айтуынша оның денесінде кесілген іздер бар. Пәтер де кіреберісте қанға боялған. Марқұмның жеке заттары мен телефоны да жоқ болып шықты. Қыздың анасы суицид нұсқасына сенбейді. Әйелдің айтуынша полиция тергеуді әдейі кешіктіріп жатыр. Бір жеті бостандықта жүреді үлкен айқайдан кейін. Үлкен айқайдан кейін, осындай үлкен резонанстан кейін, халық шулағаннан кейін қамалады. 120-шы статьямен тергеу ісіне 6 ай жүрілді, 7-ші айға кетіп баратыр. Тергеуді бір емес, екі тергеуші жүргізді. Адвокаттар күдіктіні үй қамағына жіберуге тырысып бағуда. Қыз маусым айында қайтыс болды. Сол кезде оның отбасына өзіні өзі өлтіргені туралы хабарланыпты. Бірақ кейіннен ол бір ай бұрын әскерден оралған бұрынғы сыныптасымен бірге пәтерде болғаны белгілі болды. Бір аптадан кейін жәбірленушілер шу шығарған кезде оны ұстады. Сот бір айға дейін, яғни 2024 жылдың 13 қаңтарына дейін қамауда ұстауға рұқсат берді. Ақтөбе қаласының тергеу сотының 2023 жылғы 14 желтоқсандағы қаулысымен күдікті адвокатының қосымша сот медициналық криминалистикалық сараптама тағайындау туралы өтініші қанағаттандырылды. Облыстық соттың хабарлауынша тергеу екі бап бойынша жүргізілуде. Кісі өлтіру және зорлау 6 ай ішінде екі тергеуші ауыстырылыпты. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК қыркүйек телеарнасы, Ақтөбеден.
Урал қалалық полиция басқармасының қызметкерлері дүкен тонаған қала тұрғынын ұстады. Ол Урал қаласындағы Завокзальный көшесінің бойында орналасқан шағын азық-түлік дүкеніне кіріп келіп, сатушыны ұрып, 20 000 теңге көлеміндегі ақшаны алып кеткен. Бұл іс бойынша жұмыстанған тәртіп сақшылары бейнебақылау камерасының көмегімен болған оқиғаның ізін суытпай қылмысқа барған күдіктіні анықтап, қолға түсірді. Күдіктінің бұған дейінде бірнеше мәрте сотты болғаны белгілі болды. Қазіргі уақытта Урал қалалық полиция басқармасының уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің тонау фактісімен сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүргізілуде. Урал қаласының тұрғына есірткі жасыру үшін магнит қолданған. Батыс Қазақстан облысының есірткіге қарсы күрес басқармасы Деркөл ауылында Уралдың 27 жастағы тұрғынын ұстады. Түнде кезінде одан салмағы 20,5 грамм мефедрон және магнит салынған 20 дана зип пакет табылды. Ер адам пакеттерді құбырларға бекіткен, кей жағдайларда жерге тастап кеткен. Осылайша есірткі тұтынушылар металл арқылы керек заттарын табалатын болған. Ұсталған азамат уақытша ұстау изоляторына қамалды. Ер адам пакеттерді құбырларға бекіткен, кей жағдайда жерге тастап кеткен. Осылайша есірткі тұтынушылар металл арқылы керек заттарын табалатын болған. Ұсталған азамат уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 297 бабы 3 бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Елімізде балаларға төлқұжат алу 14 000 теңгеге дейін арзандады. Оның себебі құжаттың балаларға 5 жыл мерзімге берілуі және беттерінің азаюымен байланысты. Бұл туралы азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы Батыс Қазақстан облысы бойынша филиалының директоры Нәдір Құрымбаев мәлімдеді. Толығырақ алдағы сюжетте. Өткен жылы облыста төлқұжат алушылар күрт көбейген, 10 000 тұрғын паспорт жасатыпты. Ал жаңа жылдан бастап балалар төлқұжатын небәрі 14 000 теңгеге алуға мүмкіндік туды. Бұдан бөлек бұл қызметті тегін пайдаланатын топтағы азаматтар да бар. Салық кодексінің бабына сәйкес Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне көпбалалы аналарға және темна жетім балаларға және күміс алтын алқа иегерлеріне төлқұжат тегін беріледі. Сосын тағы бір айтып кететін жайт, бұл деген жаңағыдай төлқұжат 15 жұмыс күні ішінде дайындалады. Облыс орталықтарына жеделдігі бар, бұл деген 3 және 5 жұмыс күні, ал аудан орталықтарына 7 күнде жеделдіген түрде дайындалады. Ал егерде жаңа жеделдетілмеген болса, ол 15 жұмыс күні ішінде дайындалады. Вәкілетті органның түсініктемелеріне сәйкес 12 жасқа дейінгі балаларға жарамдылық мерзімі 5 жыл болатын 24 беттік төлқұжат, ал 12 жастан 16 жасқа дейінгі балаларға жарамдылық мерзімі 10 жыл болатын 24 беттік құжат беріледі. Мен удостоверение личности алуға келдім. Қызметке өте көңілім толады. Менде загранпаспорт туралы енді қазір естіп отырмын, оның алдында білмеген екем. Ол жақсы деп ойлаймын, жан жаққа шығуға, басқа елдерді көруге, Қазақстанды көркейтуге атсалысады деп ойлаймын. Сала мамандары әсіресе төлқұжат жасатушылардың жаз айларында күрт көбейетінін айтады. Бұл маусымдық демалыс уақытындағы үрдіс болып табылады. Және пандемиядан кейін де паспортқа тапсырыс берушілердің қатары артыпты. Жалпы төлқұжат бағасы айлық есептік көрсеткішпен есептелетіндіктен уақыт өткен сайын қызмет көрсету құны қымбаттап келеді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Александр Грабурев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Топ-трансформер, мектепті басқарудағы маңызды қадамдар. Оралда осындай атаумен білім беру ұйымдарының басшыларына арналған ашық микрофон шарасы өтті. Дәстүрлі басқосуда білім беруді дамыту орталығы ұйымдастырып отыр. Ашық микрофон форматындағы ұстаздар басқосуы 300-ге жуық мектеп директорын бір алаңға жинады. Шараның мақсаты білім беру ұйымдарында басшының басшылық құзыреттілігін жетілдіру, ұжымдық жұмысты дамыту және білім сапасын арттыруда әріптестермен тәжірибе алмасу. Бұл жерде мемлекеттік және жекеменшік мектептердің басшылары жиналған қатысуда жиынымызға. Бұнда қаралатын негізгі мәселелер ең бірінші білім сапасы, сонымен қатар тәрбие саласына қатысты қазір күні бүгінгі негізгі мәселе болып тұрған. Сонымен қатар бүгінгі ашық микрофонға біздер осы облысымыздағы басқармаларды арнайы шақырып қатыстырып отырмыз. Бұл жерде сыбайлас жемқорлықтың алдын алу, терроризмге қарсы, балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Білім беру ұйымын басқарудың маңызды қадамы мектеп қызметін жетілдірудегі мектепшілік бақылауды дұрыс жүргізу. Нақты құрылған жоспар мектептің білім сапасын арттыруға ықпал етеді, дейді сөз алғандар. Өткен жылы Ыбырай Алтынсарин атындағы Ұлттық білім академиясы жанынан комиссия құрылып, мектепшілік бақылауға арналған жоба дайындалған. Комиссия мүшесі Айтжан Даумова қазіргі күні өңір ұстаздары бірегей жобаны үлгі ретінде қолданып жүрген
екенін айтады. Арнайы жобада басқарушылық қызметтің шешімдері, матрицасы және түсініктемесінде бағыттар қамтылған. Депшілік бақылау ол мектеп басшысының алдында тұрған үлкен бір өзекті мәселенің бірі. Өйткені мектепші бақылау арқылы ғана білімді басқарудың тиімді жолдарын табуға болады. Мектепші бақылау арқылы жалпы мектептің қызметін жетілдіру бағытында жұмыстануға болады. Мектепші бақылауды сауатты жасаған, сауатты жоспарлаған басшы ол мектептің жұмысын білім сапасында, мұғалімдердің шеберлігінде, құзыреттілігінде бәрінде қатар алып, арттырып, жалпы білім сапасын арттыруға үлкен әсерін тигізеді деп есептейміз. Сондай-ақ екі күндік басқосуда білім беру ұйымдары мемлекеттік аттестациядан өту кезіндегі мектеп директорының жауапкершілігі, жалпы білім беретін оқу орындарындағы діни экстремизм мен буллингтің алдын алу, білім беру сапасын арттыруда халықаралық зерттеулердің маңыздылығы тақырыптарында сала өкілдерінің баяндамасы тыңдалып, мектеп басшылары ұсыныстарын жеткізді. Айым Сүлейменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Бүгінгі күннің жаңалықтар легі әзірге осы. Келесі эфирде кездескенше аман болайық.